Конституция күні қарсаңында облыстық дін істер басқармасы мен жарық орталығы еліміздің ата заңын және ел тарихын танытуға арналған интеллектуалды ойын өткізді. Жарысқа облысымыздағы түрлі діни бірлестіктерден құралған 5 команда қатысып, өзара білім бәсекесін өткізді. Шара өңірдегі конфессияаралық келісімді дамытуға, сондай-ақ халықтың құқықтық сауаттылығын арттыруға бағытталған сайысқа 30-ға жуық діни бірлестік мүшелері қатысты. Сайыста 5 команда қатысып жатыр. Әртүрлі конфессиядан. Бірінші Нұрғасыр мешітінен ислам, православ шіркеуден, баптист шіркеуден, общество знания Кришны және евангельский пятидесятник. Елуліктер. Жыл сайын өткізіп тұрамыз. Зияткерлік сайыз, спорттық шаралар, team building және сырт жаққа аудандарға шығамыз. Діни бірлестіктермен бірге жұмыс жасаймыз. Жарыс үш кезеңнен тұрды. Әр кезең бойынша қатысушылар ел тарихы, ата заңымыз туралы сұрақтарға жауап берді. Ақтөбе облысындағы діни конфессиялар бар, және этносаралық ұйымдар бар. Сол жердегі діни конфессиялар арасында әртүрлі діндер бар білесіздер. Олардың араларында сол татулықты одан сайын насихаттау мақсатында бізде дін істері, Ақтөбе облыстық дін істері басқармасы сондай сайыс ұйымдастырып жатыр. Бұл жердегі мақсат сол команда мен топтық жұмыстар және дінаралық татулықты ары қарай дамыту мақсатында бұл жерде сол ата заңымыздағы конституцияда келген сұрақтарды қайтадан бір шолып шығып, дін және діни бірлестік туралы заңдарды білу мақсатында, соны үйрету мақсатында, қайталау мақсатында сайыс ұйымдастырылып жатыр. Жарық орталығы 2014 жылдан бері Ақтөбе облысының дін істері басқармасымен бірлесе отырып түрлі іс-шаралар өткізуді қолға алған. Эльмира Көшекбай, Досжан Жасұлан, Ақтөбе телеарнасы.